Басты ақпараттық арна өзімізін жалғастырады. Эфир тізгінде мен Жанар Меңдігерей. Армысыздар. Түркияда бүгін президенттік сайлаудың екінші туры болып жатыр. Туыстас жұрт елді 5 жыл бойы басқаратын президентті сайлайды. Дәл қазір бізбен тікелей байланысқа Анкарада меншікті тілшіміз Меруерт Қанағат шықты. Қайырлы күн, Меруерт. Сайлаушылардың бұл жолғы жалпы белсенділігі қалай? Я қайырлы күн, Жанар. Бұл жолы халық белсенді. Таңсәріден бастап сайлау учаскелерінде халық кезекте тұр. Түркияда 2 сағат бұрын жалпы халықтық сайлау басталды. Саяси дода жергілікті уақытпен таңғы сағат 8:00-ден 17:00 арасында өтеді. Бүгін 191 мыңнан астам сайлау учаскесінде 6 млн 721 745 кісі дауыс береді. Бұл 2 апта бұрынғы сайлаушылардан шамамен 3 мыңға көп. Себебі 14 күннің ішінде осынша адамның 18 жасқа толған. Жалпы елді сайлаушылардың басым бөлігі 3 ірі қалада орналасқан. Ыстамбұлда 11, Анкарада 4, Измирде 3,5 миллион. Ал жер сілкінісі болған аймақта 9 миллионнан астам сайлаушы бар. Еске сала кетейін, 14 мамырда өткен жалпы халықтық сайлауда дауыс беру құқығына ие 85,6% азамат қатысқан. Қайта кетейін, президенттікке үміткерлердің ешбірі жеңіске қажетті 50%-тен астам дауысты ала алмады. Елдің қазіргі президенті республикалық альянс коалициясының өкілі Реджеп Тайып Ердоған 49,52%, ал оның оппозициялық қарсыласы халық альянсынан үміткер республикалық халық партиясының жетекшісі Кемал Кылычтароулы 44,88% дауыс жинады. Билікке талас осы екеудің арасында өтпек. Ердоғанның Ыстамбұлда Сафет Чеби мектебінде жергілікті уақытпен сағат 11:00-мен 1:00 арасында, ал Кылычтароулының Анкарадағы Аржантин мектебінде дауыс беретін белгілі. Сайлаушылар Түркия республикасына сәйкестендіру нөмірі бар ресми құжаттарының бірімен дауыс бере алады. Дауыс беру орны бейне тіркегіштермен немесе ұялы телефондар, фотоаппараттар немесе кинокамералар сияқты байланыс құралдармен кіруге тыйым салынған. Сайлау нәтижесі саяси процесс аяқталысымен 1 сағаттың ішінде алдын ала нәтижелер жарияланады деп күтілуде. Сондай-ақ шетелдегі сайлау 20-24 мамыр аралығында өткенін еске салайын. Әзірге сағат сайынғы нәтижелер жарияланған жоқ. Осы сайлауда бір ғана дауыстың өзі шешуші болайын деп тұр. Менде қазірше сөз кезегі өзіңде, Жанар. Ақпаратыңызға рахмет. Естеріңізге сала кетейін, бізбен Анкарадан тікелей байланыста болған әріптесім Меруерт Қанағат болатын. Біз жалғастырайық. Ауғанстан мен Иран шекарасында атыс болып, 2 жауынгер қаза тапты. Бірнеше сарбаз жарақат алды. Қақтығыс суға таластан туған. Оқты бірінші кім атқаны белгісіз. Қос тарап бірін-бірі айыптап отыр. Оқиғадан кейін Иранның Белуджистан мен Ауғанстанның Нимроз аймағында орналасқан ірі шекара бекеті жабылды. Ал Пакистанның Гилегит Балистан аймағында қар көшіп 11 адам қаза болды. 25 тұрғын жарақат алған. Марқұмдардың бәрі осы маңды мекендейтін малшылар мен олардың отбасылары. Олардың арасында 4 әйел мен бүлдіршін бар. Шопандар шаунтыр деп аталатын асу арқылы бір отар қойды алып өтіп бара жатқанда қар көшкен. Жергілікті билік ауа райының қолайсыздығы құтқарушылардың жылдам қимылдауына біраз кедергі келтіргенін айтады. Мексикада Попка Тепетль жанартау оянып, жарты шақырым биіктікке дейін күл шашып жатыр. Соның салдарынан жергілікті тұрғындар тыныс алудың қиындағанын айтады. 11 жылдағы 11 қаралдағы мектептердің бәрі жабылды. Попка Тепетльдің айналасында шамамен 10 шақырым жерде 25 миллионға жуық адам тұрады. Мексикада 46 белсенді жанартау бар, соның 6-уы аса қауіпті саналады. Ел жаңалықтарына ойыссақ, Атырау облысында суға түсу мерзімі 15-ші маусымда басталады. Жайық өзені деңгейінің көтерілуіне байланысты осындай шешім қабылданған. Бұған дейін 1-ші маусымда суға түсуге рұқсат берілетін. Облыстық төтенше жағдайлар департаментінің мәлімдеуінше, биыл шомылуға арналған 27 орын әзірленеді. Қазір оның 4-уі дайын тұр, ал суға түсуге тыйым салынған учаскелердің саны 70-ке жеткен. Құтқарушылар бақылаудың да күшейетінін айтады. На сегодняшний день сейчас уровень воды. Қазір жайықтың деңгейі 1,5-2 метрдей көтерілген, сондықтан әзірге суға түсуге тыйым салынады. Жыл басынан бері Атырау облысында 3 адам суға кетті. Оның 2-уін мамандар құтқарып үлгерді. 26 сәуірде де атыраулық қызды бір өлімнен аман алып қалды.
Павлодар облысында шыбын шырки көбейді. Ал оңтүстік аймақтарда кенеге қарсы дәрілеу шаралар қолға алынды. Қазір тұрғындар арасында зиянкестерді улау құралдары адамға зиян деген алып қашпа әңгіме тарап жатыр. Бұл шындыққа жанаса ма? Ақмарал Есімханова сала мамандары мен ғалымдарды әңгімелеге тартты. Я считаю, что это очень вредно. Менің ойымша, улау құралдары өте зиянды, әсіресе жағымсыз иісі ұнамайды. Бұның бәрі бас ауруына себеп. Шыбын шіркейлерді улау қажет, оның нәтижесі бар. Қазір бұрынғыдай мазаламайды. Препараттары зиянды емес деп ойлаймын. Адамдар күмәнданса бетперде киіп жүрсін. Шыбын шіркейге қарсы жұмыстар қаладан тыс жерлерде жүріп жатыр. Жәндіктердің өз адамға зиян. Тұрғындардың пікірі осында, дезинсекциялық шаралар барысында екі түрлі препарат қолданылады. Бірі биологиялық, екіншісі химиялық. Бұл қоспалар тек жәндіктерге зиян. Биыл зиянкестердің санын азайту үшін Ертіс өзенінің бойындағы 1000 шақырымдық аумақ өңделеді. Бұған 166 000 литр биопрепарат қолданылады. Биология ғылымдарының докторы Қанат Ахметов қансорғы жәндіктердің таралу мәселесімен 20 жыл бой айналысады. Профессор ұдайы ғылыми зерттеулер жүргізіп, шыбын шіркейлердің көбеюін бақылап отырады. 2001 жылы бір шаршы дециметрге шаққандағы дернәсілдер саны 6000-ға жетсе, қазір бұл көрсеткіш 9 есе аз. Химиялық заттарды алатын болсақ, олар тек қана мына жәндіктердің, дәл деп айтқанда буын аяқтылардың, орысша насекомый дейміз, солардың на жүйке жүйесіне әсер ететін препарат. Жүйке жүйесіне әсер еткенден кейін олар шалмай қалады, өзінің былайша айтқанда ұшу қимыл қабілеттерінен айыратты, сөйтіп өліп кетеді. Басқа жандарға, басқа жануарларға, не болмаса адамға ешқандай қатты әсерін тигізбейді. Мамандардың айтуынша, препараттарға тиісті сынақтар жүргізілген. Биологиялық құралдар Денсаулық сақтау министрлігінде тіркеліп, сәйкестік сертификатын алған. Это было именно про применение хлорперифоса. Әлеуметтік желіде хлорперифосты қолдану бойынша ақпарат тарады. Дәрілеу кезінде бұл химикатқа тыйым салынған. Себебі ғылыми топ өкілдерінің пікірі ескерілді. Тек қана қауіпсіздік сертификаты бар құралдар ғана пайдаланылады. Ал Қостанай облысының тұрғындары кенеден зардап шегіп жатыр. Осы күнге дейін дәрігерлердің көмегіне 200-ден астам адам жүгінді. Ұлттық сараптама орталығының зертханаларында үш түрлі зерттеулер өткізіп, ол бактериологиялық, биологиялық және серологиялық зерттеулер. Бүгінгі таңда 12140 кене зерттеліп отыр. Оның ішінде 19 жеке адамдардан келіп зерттеуге әкелінген кенелер. Бүгінгі таңда теріс мысалы жұқпалы ауруларды осы кенелерден жұқпалы аурулар анықталған жоқ. Бірақ олау шаралары жүргізілмейді, тек бақылаумен шектеледі. Себебі облыс эпидемиологиялық аумаққа жатпайды. Ғалымдардың пікірінше, зиянкестерге қарсы пайдаланатын кез келген препараттың қауіпсіздік сертификаты бар. Сол себепті алаңдауға негіз жоқ дейді олар. Ақмарал Есімханова, Наталья Строкова және Жеңіс Темірболат, хабар 24. Түркістан облысы Қазығұрт ауданында қарқынды бау шаруашылығы дамиды. Өңірде осы арқылы өсімдікті еселеп, суды үнемдеу көзделіп отыр. Бұл істің басқа қандай тиімділігі бар? Шаруалар тың технологияны игере ала ма? Тілші материалында. Мына жеміс ағаштары осыдан 7 жыл бұрын егілген. Қазір аумағы 120 гектар бауға айналған. Мұнда алманың 5 түрі өседі, барлығы Италиядан әкелінген. Бас агроном Жарылқасын Айтуғановтың айтуынша, әр түп 15 келіге дейін жеміс береді. Ал гектарына 40-45 тоннаға дейін өнім алуға болады. Орта есеппен жылына 4,5-5 мың тонна алма жинаймыз дейді. Ал оны ішкі нарыққа сатады. Өткізгенде осы өзіміздің Қарағанды, Астана, Шымкент қаласына, арада Ресей Федерациясына да экспорт жасаймыз. 5 мың тонналық тоңазытқыш жұмыс бар Шымкент қаласында орналасқан. Февраль-март айына дейін алмамыз. Алмабау толықта Италияның технологиясымен жабдықталған, төбесі тормен жабылған. Бұл ерте көктемде жеміс ағашын бұршақтан сақтаса, шіліңгір шілдеде күннің сәулесінен қорғайды. Сандық жүйеге негізделген бау тамшылатып суғару технологиясымен қамтылған. Мұнда сиымдылығы 4000 текше метрлік екі бассейн бар. Бірақ оған су келесі өзеннен мотор арқылы тартылады. Ол электр қуатына салмақ салады. Сондықтан бағбандар тиісті министрлік тарапынан қолдау болса, келесі өзеннен тікелей канал арқылы су жеткізуге болатынын айтады.
И екінші мәселе, бізде климат мәселесі жылда көктемде үсік шалады. Соған Италияда спринкер деген система бар. Сол үсік уақытында, минус температура уақытында былай су шашып тұрады. И соған арналған бізде жобамыз бар. Сол құрылса жылда үсіктен аман алып қалуға мүмкіншілігіміз бар. Бағбандар мәселе шешілсе, қарқынды баудың көлемін ұлғайтып, басқа да жеміс ағаштарын егуге ниетті. Қазір шаруашылықта 8 техника бар. Олар күнделікті баудың ішіндегі шөбін орып, дәрісін себет. Жалпы ауданда 2166 гектар жеміс-жидек бауы бар. Оның 800 гектары қарқынды бау. Бұл енді өнеркәсіптік бау болып есептелінеді. Мысалы, мынау жай өзіміздің бұрынғы жеміс-жидек бауларды көшетіп отырғызатын болсақ, ол 6-7 жылдан кейін жеміс береді. Біздің мынау бүгінгі қарқынды бауларымыз биыл ексе, келесі жылы уже нышан береді да. Алдағы уақытта да осындай жаңа технологияға көшуге ауданда ұмтылыс жасап жатқан шаруашылықтар бар. 530 гектар бауы бар, 120 гектар жүзімі бар. Оның бәрі тамшылатып суару жүйесімен суғарылады. Шаруашылықтың бұл түрін дамытуға мемлекет тарапынан қолдау да көрсетіледі. Мамандар әрбір берілген тыңайтқыштың 50% субсидияланатынын айтады. Жалпы Түркістан облысында 18 000 гектар жеміс-жидек, 4600 гектар қарқынды бау бар. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Қуаныш Әбуов, Хабар 24, Түркістан облысы. Алтын Емел мемлекеттік ұлттық табиғи паркіндегі приживалшыл қысы шуылып кетуі мүмкін. 2003 жылдан бері Германиядан әкелінген 10 бас жылқының қазір 5-еуі ғана қалды. Оның 2-еуі қартайған, ал байталдарға қосар таза қанды айғыр жоқ. Осы себепті жабайы жануардың өсімі болмай тұр. Бақтыгерей Әлсейітовтің жұмыс күні жылқыға жемшеп беруден басталады. Бұл биелердің қорада тұрғанына 5 жылдан асты. Соған қарамастан әлі күнге дейін адамнан үркіп асау мінез көрсетеді. Сондықтан қоршаудың ішіне мемлекеттік инспектордың өзі ғана кіріп шығады. Көк шөбін, капустасын, сәбізін, алмасын дегендей жемін беріп, шөбін беріп, астын тазалап, мәпелеп ұстап отырмыз енді. Айғыр болмағаннан кейін бұлар алды-алдына кетеді болсында бағуға тура келеді енді. Өйткені қызыл кітаптағы дүние болғаннан кейін жоғалып бара жатқан аң болғаннан кейін оны сөйту керек болып тұр. Приживал жылқысын жерсіндіру үшін 2003 және 2005 жылы Алтын Емел паркіне биелермен 2 айғыр әкелінген. Соның біреуі 6 жыл бұрын мертігіп, парк қызметкерлері 2 үйірді біріктірген. Содан бері үйірден қуылған байталдарды қайыратын айғыр болмай тұр. Ит құсқа жем болмасын деп аналық басын қорада бағу туралы шешім қабылданған. Енді көбейту жолдары қарастырылып жатыр. Осы апрельдің 20-сында Чехословакиядан запорттан кісілер келді. Солар енді меморандумға біз министерствомен оны қол қойып отырды. Келесі жылдан бастап бірінші завозын бір 10 бастай ана приживальская жылқыларды алып келеді. Меморандум бойынша бұлар бізге 60 бас приживальская жылқысын алып беру керек. Парк аумағында 20 жасар 2 бас приживал жылқысы емін еркін жайылымда жүр. Жоспар жүзеге асып, шетелден жұмыр тұяқтылар жеткізілсе ғана жабайы жануарларды сақтап көбейту мүмкіндігі болады. Шыңғыс Қалиден, Қуаныш Түргенбаев, Хабар 24, Жетісу облысынан. Тарихы терең Әулиеата өңірінде тағы бір көне шаһардың орны табылды. Археологтар 600 гектар аумақты алып жатқан қалашық түркі қағанатына тиесілі болған деп отыр. Қазба жұмыстары 20 күн бұрын Жамбыл ауданындағы Құмыртиын ауылының маңында басталған. Мамандар мұнда 6-12 ғасыр аралығында тән биіктігі 12 метрге дейін жететін қара кемір қаласы болғанын анықтады. Әзірге көне шаһар аумағынан бірнеше бөлмелік үйлер мен қыш құмыралар, жан жануарлардың сүйегі және ошақ орны табылды. Тарихи жәдігерлерге қарап, қаншалықты егін мен мал шаруашылығының жақсы дамығанын аңғаруға болады. Археологтарды 1200 градус температурада балқыған шынылардың шыққаны таңғалдырды. Мамандар құнды заттарға толы мекенді әлі зерттемек. Төрткіл түгі бірде көлемі 11-12 метрлік қазба жұмыстары жүргізілді. Нәтижесінде бірнеше бөлме орындары анықталды. Бұл жерде ұзындығы 15 метрден асатын қабырғасы, былайша айтқанда құрылыстың кесік дейді ғой, енді қимасын анықтау мақсатында қазір тазалау жұмыстары жүргізіліп зерттеліп жатыр. Әзірге айтарымыз осы. Арнамыздан алыстамаңыздар, жаңалық күтіңіздер.